Елімізде жылыту маусымы басталды. Осыған дейін 31 жылу электр орталығы тозған деген ақпаратты оқыдық. Антирейтингке кірген мекемелер жағдайын түзеп үлгерді ме? Бүгінгі талқымыз осы болсын. Кеш жарық, бұл біздің мақсат. Студия қонақтары. Азат Сарпеков, Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитеті төрағасының орынбасары. Геннадий Шиповский, Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты. Мархабат Жайымбетов, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Күнзадаш Саттықова, тұтынушылар құқығын қорғау қоғамдық бірлестігінің тарифтер жөніндегі сарапшысы және Сапар Байжобаев, экономист. Кеш жарық, қадірлі қонақтар, келгендеріңізге көптен көп рахмет. Қыс қыр астында, аязды күндер алда деп арқаны кенге салатын уақыт жоқ. Энергетика министрлігі осыған дейін елдегі тозығы жеткен жылу электр орталықтарының тізімін жариялаған еді. Соның графикасын менің әріптестерім экранға берсе дәл қазір. Тозығы жеткен деген антирейтинг арқалық жылу электр орталығының 95,4% тозығы жеткен, Орал 95,3, Кентауда 92,7, Қызылорда жылу электр орталығы 88,5%, Тараз 87,2%, Степногор жылу электр орталығы 81,7%, Қарағандыда 79,7%, Павлодар 77,6%, Алматы 77%, Маек қаз атым өнеркәсіп жылу электр орталығы 2,76,4%. Көңіл көншітерлік нәтиже емес, көрсеткіштер емес, барлығының тозығы жетіп тұрғаны анық. Министрлік өкілі арамызда тұр. Азат Мырза, бұл ондық жөндеу жұмыстарын жүргізілді ма, жүргізді ма осы жаз бойы? Қазір тозу деңгейі алаңдататындай, қандай жылу орталықтарында осы жұмыстар жүргізіліп жатыр? Қайырлы кеш, құрметті қазақ елі. Мынау енді бүгінгі айта кететін мәселе Қазақстан бойынша қазіргі таңда өзіңіз айтып тұрғандай 66%-дан астам осындай тозығы жеткен жылу электр орталықтары бар. Орта есеппен алған кезде 66%-дан астам болып шығады. Сондықтан айта кететін мәселе, бірақ жылдан жылға енді бұны бір жылда немесе бір 5 жылда жөндеп тастайтын мәселе емес, оның шындығын айту керек. Бұның өзін үлкен бір осы 30 жылда қордаланған бұл дүние, қазіргі таңда мына қыста болған Екібастұз қаласы, Риддер қаласы халықтың осындай үлкен бір халықты бір оятатын жағдай болды. Биылғы таңда, қазіргі таңда сол жұмыстар жасалу үстінде мына дайындық құжаттары деп айтамыз. Дайындық құжаттарының өзін айта кететін болсақ, 352 дайындық құжаттарын алатын осындай Қазақстан бойынша мекеме бар. Соның ішінде 4%-ы дайындық құжатына дайын емес алмаған болып шықты. Ол яғни күрделі жұмыстардың жүрмеуі, толық бітпеуі, немесе 15%-ы оның ішінде дайындық құжаттарына құжатын тапсырмаған болып шықты. Біздің қолымыздағы мәлімет дұрыс па? Бекітілген кестеге сәйкес электр станцияларында 10 энергоблок, 49 қазандық және 54 турбина күрделі жөндеу жұмыстары жоспарланған. Дұрыс айтасыз. Жоспарланған. Бірақ қазіргі таңда енді бізде температуралық кестеге байланысты әр қазір күн жылы ғой. Осындай әр мерзімге өзінің қосылатын қазандықтары болады. Қазіргі таңда Қазақстан бойынша 99,2% социальный объекттер, жаңағы әлеуметтік мекемелер бар, және де үйлер бар қосылып тұрған болып саналып тұр. Оның қалғаны қайда деп сұрайтын болсақ, ол жаңағы қазіргі өздерінің несінен күрделі жұмыста тұрған мектептер немесе ауруханалар қосылуға дайын, бірақ жұмыстары жаңа әкімшіліктің жұмыс жасап жатқанына байланысты қосылмай тұр. Қазақстан бойынша барлық өңірде жылу қазіргі таңда берілген. Бірақ айта кететін өңірлер бар. Мысал үшін әр қалада осы алдағы болатын мынау негізгі аяздар, негізгі суықтар бар ғой, қаңтардағы, ақпандағы. Сол кездерде қосылатын мынау
kazandıklarda jumustar jürgüzülüp atır. Mesela şimdi endi bizde endi halktın kulağındağı kalalar var goy. Riyder kalasını aytıp ketetin bolsak 3 kazandık kazırgı tañda jumusta tur. 3 kazandık osı aldağı karaş ayının соңына дейін аяздарға дайындалып жатыр. Сол риддерге келетін болсақ, жылу электр орталығының бұрынғы иелері нысанның 5,5 миллиард теңгеден астам қарызын өтеді. Білеміз. Иә. Мұны қаржы мониторинг агенттігінің баспасөзі қызметі хабарлаған болатын. Құзырлы органның аймақтағы департаменті жүргізген тергеу барысында борыштың бәрі толық өтелген. Оның ішінде жұмысшылардың жалақысы мен салық міндеттемелері бойынша берешектер бар. Міне, осылайша мемлекет меншігіне 1 теңгеге қайтарылды. Бұған қатысты біздің қонағымыз не дер едіңіз? Енді қалғандарыңыздың да айтарыңыз бар болса, ортаға салыңыздар ойыңызды. 5,5 миллиард өздеріне алдық енді оларын. Олар резервтен, жаңа үкіметтің резервінен 7,5 миллиард берілді ол жерде риддерге. Және мынау 1,1 миллиард мына жылу желілерін жөндеуге берілді. Енді үлкен жұмыстар жүріп жатыр, дегенмен де алаңдатарлық жағдай көп әлі. Жаңа әріптесім айтып өткендей, 3 ақ қазандық дайын, әлі 3-і енді қосылады деп отырмыз. Сәйкес, мына қыс ертең ғана қатты болатын болса, проблема болады деген сөз. Ya bundan başka riddirden de başka da bizde şu iki bastuzumuz var, jezganımız var, timir tavımız var. Suladın beri lükün əli sırak dur. Misal dedi iki bastuzuğa balans var esatı, o yüzden de 7 milyard karşı bölündü. Hükümetten 7 milyard şahı sayık kampanyasından bölündü. Yılı de yılı usitip kurulsa zürü batır. O yüzden de öyle dayanımız kazandıklar var. Mayek'te de mesele var misal, Ahtau Qalası'nda da kazır karşı, biraz 15 milyardta karşı bölündü. Ya. Sonu da jumıslar zürü batır. Al endi аса алаңда да мәселе мына Теміртау қаласы. Таңғын айта кетейік. 4 қазандық жұмыс істеу керек еді. 2 қазандық қазір дайын, 3-4-шілі дайындалып отыр. Дегенмен 6 қазандықтың өзі күші келмейтін Теміртау қаласы әлі де проблема бар. Ол 5-6 қазандықтар қашан дайын болатыны белгісіз. Ал 7-ші қазандық салам деген енді ArcelorMittal компаниясы бұрынғы әлі енді ол кететін енді қазір шешіліп. Компания деп шешіліп отыр. Үлкен проблема. Жезқазған қаласында да үлкен проблема бар. Енді қазіргі температурный режимге қазір енді жылу беріп тұр, дегенмен де мамандардың жоқтығынан көп мердігер компанияның бармағаннан кейін енді бар жабылып жатыр қазір энергетика министрлігі басқа да жаңағы әкіматтың жаңағы ақпараты бойынша әлде де проблема бар. Қазір қақаған қыс болып жатса үлкен проблема болатын нәрселер. Иә. Алаңдап отырмыз бәріміз де, иә. Әлде танығаны мынау жаңағы жылу электр орталықтарын жаңа айтып отырмыз, 37-нің 30-ы қайтарын салу керек. 19-ы қызыл аймақта, 13-ы жаңағы сары аймақта деп отырмыз. Жөндеу емес, қайта салу керек. Қайта салу керек. 50-60 жыл болған көбісі. Мысалы, Қызылорда қаласының жаңағы несінде, мысалы мен келтіруге болады. Акция Энерджи компаниясы, түріктің инвесторы, 500 миллион долларға, 215 миллиардқа жаңа тарифқа жаңағы инвестиция салуға жаңағы обмен келісіп отыр. Сөйтіп жаңа қазір мысалы Ақтауға да, Атырауға да сондай жобалар ұнатып. Бұл үлкен мәселе, үлкен мәселе. Бұл үлкен бағдарлама керек біздің елімізге. Мына энергетик министрлік осы бағдарламаны құрастыру керек. Мысалы 30 ТЭС салу болса, 30 ТЭС салу керек болса, жылу орталықтары ол қаншаға тұрады? Сондай бағдарлама бар ма? Енді менің білімім бойынша жоқ, Азат. Енді бұл Азат бақылау не комитеті? Мен түсінемін, иә, сіз бақылау қадағалау комитетін басқарып отырсыздар, енді төрағасының орынбасарысыз. Бірақ дегенмен енді 30-ын қайта салу керек дегеннен кейін бұл жүйелі бағдарлама болу керек қой. 30 жылда қордаланған мәселені біз бір күнде шеше алмаймыз, түсінікті. Бірақ қадам-қадаммен, кезең-кезеңімен жасалатын жұмыс болғасын жүйелі бағдарлама керек сияқты. Маған басқа бір үлкен проблема бар. Бұл мына тозығы жеткен жылу желілерінің проблемасы. Үлкен проблема. Біздің мынау даже 19 қалада 75%-дан 99%-ға дейін тозығы жеткен екен жылу желілерінің. Мысалы үлкен қалаларды айтайын, Павлодар, Петропавловск, Ақтау, Степногорск, Семей сияқты қалалар. Үлкен проблема. Электржелілердің мысалы жаңағы тозығы жетті. Электржелілеріне бүгін жылуды бітіріп алайықшы, талқылап. Иә. 30-ын қайта салу керек деп жатырмыз. Жүйелі бағдарлама ол да үлкен сұрақ. Әзірше жауап бере алмай отырмыз. Енді мен саразғынтай білетінім, әрбір министерствоның стратегиялық және тактикалық жоспарлары бар. Оны жоқ деп айтсақ, қазір хабарсыз адам болып қалмайық. Әрбір министрліктің өзінің сол осы жақында 5 жылда осы бағыт бойынша не істеу керек, 5 жылда не істеу керек, 10 жылда не істеу керек, барлығы әр жылы шығып тұрады, оны былай өзгертіп те тұрады. Енді мен жаңағы
жаңағы бір қызық нәрседен бастадық. Кейбір кездерде осыны мемлекетке алған дұрыс па, жоқ, былай біз енді нарықтық заңға өткеннен кейін жекешелендірген дұрыс па деген. Бізде мына енді өткен нәрсеге бәріміз қазір сынчы болып қалдық қой, бірақ кезінде 95-ші жылдарда осы бір дұрыс жүйе басталған еді, жекешелендіру деген. Әрине, оны енді әлгі бір орыс тілінде приватизацияның орнына прихватизация деген нәрселер де болды арасында, бірақ көпшілік нәрсе Қазақстанда, мәселен, пәтерлер берілді, жаңа дүкендер берілді, мұнай, газ, олар істеп жатыр да. Ауыл осы мынау бір 4-5 халқы үшін өте маңызды жүйелер бар. Су, электр энергиясы, жылу, газ сияқты нәрселер. Осы жерде прихватизация болды десек болады. Неге? Себебі одан түсетін ақша көп, себебі халық бәрібір оған төлейді ақшаны. О ақшаны қалтасына басатын біздің олигархтар осы жерден өте үлкен жемқор болып, қазіргі біздегі ана 50 Forbes-ке шығатын байлар бар ғой, солардан ішінде кейбіреулері осыдан ақша жинап алды, халықтың ақшасын жинап алды. Бірақ олардың жаңағы берген кездегі біздің билік, енді билік дейміз, енді қазіргі билікті, дәл сол биліктің өзі ғой, сол билік соларға инвестициялық жобаларын орындауға бақылау қойды ма, қоймады ма, мәселе осы. Енді қазір ArcelorMittal мен келісім шарт бұзылады деп айтып жатырмыз. Ендігі келетін инвесторлармен келісім шартты дұрыстап қойып алуымыз керек қой. Сол ашық болады ма, болмайды ма, мәселе 2011 жылы мысалға, тағы мысал келтіріп отырып сөйлейік. 2011 жылы Кентау қаласындағы нөмір 5-ші ТЭЦ мемлекет меншігіне қайтарылды. 2012 жылдың ақпанында станция істен шығып 35 мың тұрғын жылусыз қалған еді. Яғни бұдан шығатын қорытынды орталық мемлекет қарамағына өтсе, бұл бүкіл проблема шешіледі деген сөз бе, әлде қалай? Қайтаға жемқорлық көбірек болады. Себебі бюджеттен мемлекеттің қолына түссе, ана бір жеке адам болатын болса, егер де одан талап етілетін болса, ол өзінің жаңағы тарифтерінен түсетін есептеп көреді де, пайдасын есептеп жаңағы антимонополдан бағасын қояды. Ал егер де мемлекет қолына өтетін болса, бюджеттен ақшаны көбірек алу, оны жаңағы билікте аткаттары деген болады, біз бекерден бекерге 120-ші орында емеспіз ғой әлгі жемқорлықтан. Сондықтан әрине ашық, әділетті жекешелендіру қажет. Геннадий Шиповскийге сөз бермес бұрын мына графикаға назар салыңыздаршы, қымбатты көрермен. Қазақстанда 37 жылу электр орталығы бар, 22 жылу электр орталығы жеке меншікте, 10-ы әкімдіктердің қарамағында, 5-еуі квазимемлекеттік компанияларға тиесілі, ең ескісі 1934 жылы Семей қаласында салынған, ең жаңасы деген 1981 жылы Шымкентте салынған. Ал енді сөйлеңіз, Геннадий Мырза. Кеш жарық, иә. Қазақ атам айтпақшы, жаңағыдай қыстың қамын жазда ойла дейді бізде де, мысалы. Қараңыз, біз енді мен ойлаймын, біздің үкімет мүшелері бірінші кезекте енді былтыр болған жағдайлардан үлкен сабақ алу тиіс, яғни мынау Ридер болсын, одан бөлек Екібастұз қаласына болған жағдайларға қатысты. Әрине, иә, жаңағына өте маңызды тақырып қозғап отырсыздар, жекешелендіруге байланысты, иә, мемлекеттік меншігіне беруге байланысты. Менің ойымша бұл жердегі жағдай, бұл жаңағы Марқабат мырза айтпақшы, Қызылорда облысына байланысты негізі мысал алу керек. Қараңыз, иә, дұрыс, бір жағынан қарап отырсаңыз, жекешелендірудің да бір жақсы жері бар, мемлекет тарапынан берген де жақсы жері. Өйткені себебі барлық жерде идеальный болмайды, қалай болғанда да. Бірақ бұл жерде ең бастысы келісім шарт жасалған кезде барлық жауапкершілік болсын, барлық тетіктер сол баста сол стадияның кезінде дайындалып өтілу керек. Ол бірінші момент. Екінші моментте менің ойымша енді мынау мысалға егер де бұл ГЧП секілді болса, мәке дұрыс айтқан, мысалы мектеп саламыз, мысалы жартылай мемлекет қаржыландырады, жартылай кәсіпкерлік қаржыландыру болады деген сияқты. Дәл сол жерде тестерге байланысты, енді өзіңіз айтып отырсыз, стратегиялық жағынан сан болғаннан кейін міндетті түрде жоқ дегенде 51% акциясы бұл мемлекеттік меншігінде болуы керек. Ертеңгі күні қараңыз, ертеңгі күні неге? Мысалға біз о баста білеміз, жаңағы басқа да түрлі олигархтарды айтып жатырсыз, иә, кезінде сол тестердің иесі болған. Дәл қазіргі кезде тағы да бір тұрған өткір мәселе, біздің энергетика министрлігіміз өкінішке орай қауқарсыз, былай қарап отырсаңыз. Қаншама енді қаншама тексерістер болып жатыр, қаншама айтып жатырмыз. Мысалға енді бұл неге айтуым негізі бар. Біз былтыр Екібастұзда Ридерда болған жағдай кезде, оның алдында Ридерға дейін естеріңіз сала кетейін, труба құлаған кезде әйдік Петропавл қаласында, иә, дәл сол кезде осы біздің мақсат та жиналдық, ашық алаң да жиналдық, дәл сол кезде министрлік энергетикаға айттық, ойбай бүйтеміз, сөйтеміз, басты отқа үйтеміз деді, дегенмен ешқандай результат жоқ. Не деген сөз? Бұл дегеніміз менің ойымша, яғни министрлік
қауқарыс отыр. Сондықтан да егер де біз заңнамалық түрде шетелдік тәжірибені ескеретін болсақ, оларға қолына жақсы заңнамалық қаруды берсе, кез келген инвесторыңыз болсын, сол жердегі жергілікті атқарушы орган егер де өзінің атқарып отқан өкілеттігін дұрыс орындамай жатса, қалқындырып, оған айып болсалып болмасқа, оның орнына басқа башына кеп қояды. Жақсы, онда заң тетігі қандай болу керек? Мархабат Жайымбетов, сіз не дер едіңіз? Енді бұл жерде мен әріптесім өте жақсы бастады, бағдарлама мәселесі. Бағдарлама болады, енді қалалық тәжірибе былай. Кез келген мысалы нысанды салу үшін или бюджеттен қаржы болу керек, или тариф, или болмаса халықаралық жаңағы қаржы ұйымдары дейміз ғой, ЕБРР дейміз, АБРР дейміз, болмаса жаңағы дүниежүзілік банк. Енді қараңыз, бюджетте қаржы ондай жоқ. Мысалы 30 ТЭЦ салу үшін кем дегенде 6 триллион ақша керек. Тариф инвестиция дейміз. Енді мысалы Қызылорданың жаңағы тәжірибесі бойынша істеуге болады, бірақ енді мысалы 10%, 20, 15%, 20% жаңағы тарифті көтеріп халықтың қалтасына түсіп істей алмаймыз. Халықтың қалтасына ауыр болады ол. Енді қараңыз, мына халықаралық қаржы ұйымдарынан алу, мысалы кредит алу, ол қымбат қазір. Сондықтан да жаңағы энергетика министрлігі осы бағдарламаны жасап, біз мынандай проблемамыз бар, білінбай теңге тұрады. Осыны былай шешеміз, былай шешеміз, былай шешеміз деп бізге ұсыну керек. Мысалы парламентке болмаса халыққа ашық, иә, министрлік. Енді өкілетті орган солар ғой. Иә. Сондай бағдарламаны біз күтіп отырмыз. Жылу электр орталықтарына да байланысты, электр желілеріне де байланысты, жағы жылу желілеріне де байланысты. Инженерлік желілерге байланысты жалпы, иә. Менің ойым олай емес. Мен өзімнің ойымды айтайын. Күнзада Саттықова тұтынушылар атынан сөйлейтін. Менің өзімнің ойым, мен өзім энергетикпін. 42 жыл жұмыс істедім. Менің ойым былай. Барлық бір жылдық инвестиционный программаға берілген қаржыны жинастырсақ, бір жылдық мысалы. Сол соны ешкім де есептеген жоқ. Мысалы біздің осы министерствода да, комитетте де мына нелерді, монополистерді реттейтін. Сол қаржыны орталықтандырып, мемлекеттің қарауында болып, бір облысқа бір станция салуға болады. Келер жылы қаржыны беріп, соны мемлекет өзінің қарауына алып, екінші облыстан нені бастауға болады, құрылысты. Орталықтандыру керек, әркімнің қолына берілсе, мына жекешелендіру деген өте қате саясат болды. Өйткені энергетика деген бұл өзіміздің еліміздің фундаменті, экономиканың фундаменті. Мен қақсап айта беремін постоянно, ылғи қайталап айта беремін. Жаныма батады өте. Ол деген энергетиканың бәрін біздегі ыдыратып алдық та қазір. Енді қауқарсыз мысалы министерствоның өзі кадрлер деген деп қалды. Мысалы комитеттің өзінде де функцияларын көбісін алып тастады. Кім болса сол жоғарыдан жаңағы командовать етіп, диктовать етіп, бұйрық түсіріп, иә. Сосын энергетика мысалы үйдің фундаменті қандай берік болса, оған қанша этаж болса да тұрғызуыңа болады. Фундаментті оны көтер алады деген сөз. Сондай фундамент біздің энергетика. Сіздің көзқарасыңыз осындай бағдарламаға. Жыл сайын бір ТЭЦ. Енді қазіргі таңда мына енді жаңадан бері айтып отырмыз ғой, мына халық ойлап қалатын шығар, вообще түк істемей жатыр екен деп. Әр мына жылу өндіретін орталықта немесе электр өндіретін, оны тасымалдайтын жаңағы органдардың барлығында жаңағы өзінің инвест бағдарламасына байланысты тарифіне кірген қаржысы бар. Сол жұмыстарды бітіргеніне байланысты жаңа айтып отырған дайындық паспортын, дайындық құжаттарын да алады. Сонымен қатар дұрыс айтасыз, мына мемлекетімізде жаңағы мамандықтың жетіспеуі де бар. Мамандар. Мамандар жетіспейді. Ол мамандардың жетіспеуін жабу жаңа айтып отырған министрлікте әлсіреп кеткен, комитетте әлсіреп кеткен деп. Ол бүгінгі күнге дейін шындығын айтқан кезде бізде әр облыс өзіміздің департаментіміз бар ғой, адам аз болатын. Қазіргі таңда қосымша 70 адам қосылып Қазақстан бойынша барлық территориялық департаментте адамдарды күшейту жұмыстары қазіргі таңда жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар мынау әрине соның арқасында бізде қадағалау мен бақылау күшейеді. Бірақ енді жаңағы қазіргі мына біздегі біздің өзіміздің ішкі жұмыстарымызды осы әртүрлі организацияның мекемелердің алдында дұрыс қою үшін заңдылық өзгерісі қазіргі таңда жүріп жатыр, күшейту.
Sonumen qatar endi özüңiz bulay qarasaңız, qazirge taŋda mana ayıp pul salu meselesi biz eger dayındık quşatı dayın bolmagan nekemelerge ayıp pul salalamız. Ayıp pul öte tömen. Ol meselelerde qaz qarastırma üstünde. Енді мысалы бір жерде бір тест салса, екінші жылы 30 жыл кетеді ме, сонда екінші қала. Жоқ, ақшаны дұрыстап бір құртамын. Дұрыстап жұмсау керек та, әркімнің қолында кеткен жерде ол жырым-жырым болып ақшаны берекеті болмайды. Білесіздер ғой. Мемлекет өзінің контролін бақылауға алу керек та, сонда ғана кішкене тәртіп болады, сонда ғана кішкене. Түсініп, жөн деп ойлаймын. Менің қосып жүрейінші, жаңа ғана сіздің айтқан сөзіңіз жалғасы ретінде дұрыс айтып отырсыз, айыппұлды күшейтіп отырмыз дейсіз. Айыппұлды күшейтудің басқа тағы да жолы бұл жерде. Егер де мысалы енді қара тізім деген бар ғой, черный список деген сөз. Егер де мысалы оның айыппұлы қанша түсті ме, оны міндетті түрде келесі мемлекеттік сатуға қатыстырмау керек. Менің ойымша сонда ғана нәтиже шығады. Ол бір. Екіншіден жаңағы инфографикаңызға біз назар аударсақ, ең үлкен тест 1934 жылы салынған екен. Сонда 90 жылға, 90 жыл болды ғой, жоба мисте болса, 80 жыл ма, қанша жыл? Ең жасы 81-ші жылы, 1-шісі 94 жылы. 90 жыл болды, қан басам. Енді мен таңғалам, біз ТЭЦ деген дұрыс, енді ол баяғыдан келген модель, баяғыдан келе жатқан модель. Бірақ менің ойымша біз неге, мысалы, шетелдік тәжірибеге сүйене отырып, біздің елімізге қазір қаншама түрлі инвесторлар кіргісі келеді. Жаңағыдай міндет тек қана ТЭЦ-пен ғана емес, басқа да түрлі өздерінің жаңа агрегаттарымен, мысалы, қазір қарайтын болсаңыздар, енді мен мүмкін қателесерім, егер сіз қателессем, сіз мені түзерсіз. Біз қазір мысалы қайта жаңғырту көздері бойынша, енді орысша айтқанда VE дейміз, возобновляемые источники энергии бойынша Еуропа мемлекеттерінде қаншама жақсы-жақсы тәжірибелер бар. Тіпті дәл қазірдің өзінде мен сіздерге айтайын, мына отырған Түркия мемлекетіне барсаңыз, басқа да мемлекеттерге барсаңыз, сол жерде тіпті енді әртүрлі биоматериалды өңдеп алып, жылту болсын, энергетика саласын жаңғыртуға қатысты түрлі альтернативті технологияларды айтып отырсыз. Біз неге тек қана сол бір тәске қадалып қаламыз? Кешіріңіз, енді мен қателессем, түзерсіздер. Бірақ неге біз басқа да біздің климатымызға қарау керек қой, ол Түркия мен Еуропаны шақырып қоймайды. Жоқ, дұрыс, мәке, мен аяқтап қояйын. Мен түсінемін. Әрбір өңірдің өзінің ерекшелігі бар. Әр елдің салты басқа, иті қарғысқа дейді, дұрыс па? Мен түсінемін. Біз Петропавл, яғни солтүстікпен біз Қызылорда менен я Шымкентті салыстыра алмаймыз. Әрине, ол жерде климаты бар, басқасы бар. Бірақ негізің біздің еліміз Құдайға шүкір 4 мезгіл тең ғой, былай қарайтын болсаң. Менің ойымша бір қолайлы климатты облысты қарап, соған біз неге ыңғайлық емес? Мысалы қараңыз. Біздің астанамызда осы жерде мен сізге айтайын, қазір осы қараша айындағы басталған қыстан бастап біз сәуірдің аяғына бірақ бітіреміз. Отопительный сезон сол кезде бітеді. Дұрыс па, мәке? Жылу маусымы. Енді ал сіз мына тұрған Шымкентті қарасаңыз, кешіңіз ол жақта қысыңыз 1,5-2 ай ғой әрі кетсе. Егер февральдің ақпанның аяғында ол жақта жұрттар помидор егіп жатады ғой. Кешіңіз. Мен мәселе суда ғой. Біз альтернативті технологияны әкелеміз деп, жарайды Шымкенттегі қыс 2 ай деп, 2 ай деп сол Шымкентке біз жаңағыдай эксперимент жасап, егер қатер төндіретін болса, халыққа ол қалай шаралады? Шымкентке тәт салмауымыз керек, оларға да жылу керек қой. Кешіріңіз. Мысалы 89 қаламыз. Оның 17-сінде орталықтандырылған жылу орталықтары жоқ, кетелдер әр микрорайонда. Енді жа 37 ТЭЦ деп отырамыз, енді совет заманынан келатқан не. Біз енді мысалы оңтүстік Кореяда болдық, Японияда болдық, Америкада болдық, осылардың бәрі зерттеген болатынбыз. Альтернативный жағы не деген, источник энергия деген орысшасы, оны да зерттеген болатынбыз. Бірақ осы 37 ТЭЦ орталықтандырылған уже салынғаннан кейін соны біз жаңаламыз керек. Мысалы Қызылордан тағы да кетеді. Бар нәрсені қолдану керек дейсіз ғой. Мысалы қараңыз. Біз ана ТЭЦ салатын, жылу орталықтарын салатын инвесторларға талап қойдық. Ең жаңағы күшті жаңағы Siemens деген компания бар, немістің. General Electric деген компания бар, және американ и Mitsubishi деген компания бар. Солардың қондырғысын қоясың. Ең мысалы мына Mercedes, Toyota сияқты автомобильдер, сол сияқты. Сөйтіп ол қойып отыр. Сол сияқты жаңа технологияны алып келуі болады, мысалы ТЭЦ-тер. Просто қаржы көздерін анықтау өте қиын болып тұр да бізде. Мысалы жаңа айтып отырмын, бюджетке қымбат. Толқы жаңа 30 ТЭЦ салу үшін 6 триллион ақша керек. Ол онан басқа жаңа электржүйеге жылжыту керек. Қаржы жағынан мен айтайыншы, мен тарифшімін ғой. Тариф жағынан мен айтайын. Соңғы кезде тарифті, конечно, раздули, шынын айтқанда мысалы нетіп жіберді. Тарифті беріңдер деп барлығы шіреніп жатып алады. Ал ол ақшаны дұрыстап жұмсамайды. Тарифный сметаға, мысалы, бұрында амортизация болды. Бір ғана источник. Сол амортизациядан ақшасына, сол ақшаны жинап, сол
ешқандай авария да болмады, сол станциялардың бәрін кезінде сол дұрыстап жұмыс істеп тұрды, сол бір источникпен. Бүкіл Совет одағы сондай тәртіппен жұмыс істеді. Ол мысалы бүкіл амортизацияны жинатты, мысалы облыста. Мына облысқа қандай предприятие салу керек, қандай мекеме керек. Трикотажный фабрика керек па, компьютерский керек па, или химический бір не керек па, соны мемлекет шешетті. Мысалы, в данный момент, осы уақытта, бізге станциялар жаңарту керек. Значит, мемлекет өзі сол нетіп, орталықтандырып бүкіл ақшаны. Солай, мысалы, ТЭЦ-ті салып тастауына болады. Енді тарифный сметаға келетін болсақ, мысалы, комитет по регулированию естественных монополий, тарифный сметаға жаңағы амортизация статьясы бар. Дополнительный капитальный ремонт деген статьяны қосты. Сосын дополнительный текущий ремонт деген статьяны қосты. Еще кроме этого все, еще олардың несі бар, прибыль, пайдасы бар, я? Сонда 5 статьяны қосып отқанда ақша жоқ дейміз. Ол деген ол ондай ол оған мен ешқандай сенбеймін. Түсіндіңіз бе? Жалғыз бір статья амортизация менен барлығын үлгеріп отырдық. Экономист Сапарбай Жобаев сөйлесін сол жерде. Енді өте дұрыс, мынау амортизация деген нәрсені қазір біз мынау жеке кәсіпкерлерге берген кезде оны бақылайтын салықтық жүйе бар. Ол салық арқылы көрінеді. Егер де ол амортизациясында амортизация деген несі? Тозған нәрсесін орнына қою деген сөз. Соған жаңағы түскен ақшадан ақшаны жиып тұрады. Қор бар. Сол қорға егер де оны енді мен сіздің ұсынысыңызды түсініп тұрмын, бәрін орталықтандырамын деп. Бірақ мемлекеттік орталықтандырылған біз осы күнге дейін неге осы мемлекеттік орталықтандырып келіп, соны бір жемқорлардың қолына бердік те, міне бізде олигархтар шыға келді. Бірақ егер де соны бір жеке кәсіпкердің өзінде қалдыратын болсақ, ол уақытында егер де соны жаңағы жиналған ақшасын амортизациялық қорды ауыстыруға, жаңалатуға беріп тұрса, енді мен бір нәрсені айтайын, мынау жаңағы 95-70 деп пайыз тозды деп адамдар қорқытудың қажет жоқ. Кез келген мәселен бір көлік 10 жыл жүретін болса, ол 60% тозғаны ол 6 жыл қызмет етті деген сөз. Ол әлі 4 жыл қызмет етеді. Себебі оны жаңағы әр сол 6 жылда жиналған амортизациясына осын... Жоқ, ең болмаса 5-10 жылда жаңартылатын жаңағыдай текущий ремонт деп апайымыз айтып отыр ғой. Енді мен 10 жылда жаңартайық деп отырмын. Дәл осындай жағдайға жетпеседі ғой. Бір ғана статьяның, статья жаңа амортизацияның, сол ақшаны жинасақ та болады. Ладно, предприятияның өзінде капитальный ремонттың статьясы қалай берсін. Өзі анау-мынау капитальный күші бөлген объем работы жасай берсін. Оған ешқандай қарсылық жоқ. Текущий ремонт екі бастан ол істелінетін нәрсе, оны да қалдырайық енді. Бұрында ондайлар болмаған. Енді біз жалғыз амортизация мен кешіресіз нарықтық заңға өткеннен кейін, мәселен, сізді жаңағы бір не дейді, бәрін бір формаға сап қойып, бір жолмен жүрейік деген коммунизмнен кеттік енді. Бірақ дұрыс, ол жаңағы есептеу керек. Бірақ біздегі мен және қайтарып айтамын, біздегі осыны жекешелендірген үлкен олигархтардың бүгінгі жерде пайдасын есептесек, қыруар пайданы қаяқтан жинады? Олар жаңағы кететін шығындардың бәрін пайдаға өткізді де, өздеріне дивиденд деп жасап қалтасына ұрды. Мәселе осыны бақылайтын өткен дәуірімізде бақылайтын болмады десек болады. Екі бассыздағы апат болмаса халық Клебановтың кім екенін де білмеуші еді. Шын айтқанда. Оның байлығы 500 миллион доллардан асатыны ашық дерек көздерде жазылып жүр. Енді осы Клебановтың бір сөзін ауызша цитата ретінде келтірсем, былай дейді. Біздің компания шығыны 17,5 миллиардқа жетті. Біз бұл жөнінде әкімшілікке бірнеше рет айтқан едік. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жұмыс істеу ұсынысы болды. Біз 51% акцияны 1 теңгеге бағалап мемлекетке қайтармақ болдық. Жаңа мемлекетпен жекеменшік, яғни өзіңіз жаңа терминмен айтып тұрсыз ғой, ГЧП-мен жұмыс істейік деп. Соның арты не болып отырғанын қазір көріп отырмыз ғой. Енді көрдіңіз ба, қараңыз. Дұрыс, оны көріп отырмыз, не болып отырғанын. Бірақ о баста біз келісім шарт қарауымыз керек, қалай болғанын. Егер де менің ойымша о баста дәл сол инвестормен келісім шарты басқаша болғанда, егер де жауапкершілігі күшейтілгенде мүмкін. Ертең кешіріңіз, ойбай, мынандай болып қалыпты, мен бір теңгеге сатамын, болды. Міне, қос парламентарий тұрсыздар. Болашақта келетін инвесторлармен дәл осындай стратегиялық объекттерді салған кезде, мекемелерді салған кезде, қандай-қандай заңдарда қазір қате бар? Нені түзетуіміз керек? Нақты ойланып көрдіңіз бе? Заңдарға байланысты мен сізге айтайын. Енді жылу энергетика туралы заң қазір бізде парламентте талқыланып жатыр. Залдарға байланысты проблема жоқ. Енді жа инвесторларға байланысты. Жа Қызылорданың тәжірибесін айттық. Ол кісіге 15 жылға мынандай бір өзі белгіленген бір тариф беріледі. Соған сен салып шығасың дейді. Сөйтіп салып шығады.
500 milyon salat, 15 yıldan içinde sonra kaytarıp paydasımen. Sonday metodpen jumıs istew kerek dep oylaym. Ötken jağda aytıp otmu, uşak közü bar, büdjetten öte kımbat, tarif jağı na investiciya degen bağdarlama jağda tarifti berim 15 yılğa sizge belgilenген. Siz paydaңыз табамыз сонымен келді болады. А жағы мысалы жыл сайын 15 сай жағы пайызға көтеріп халықтың қалтасына түсу ол үлкен проблема. Ол тек мына өндірісті жағы жылу электр орталығын болмаса қондырғыларды бір белгілі деңгейде ұстап тұру үшін ғана керек. Мысалы 60 жыл болған, 70 жыл болған, 80 жыл болған тетістеріміз соның арқасында тұр айтуы, құлап қалмай. Бірақ әбден тозығы жеткен. Сол бағдарламаны келтіру керек деп ойладым. Мен инженер ретінде айтайын, халықты қорқыта бермеңіздер. Мәселен, 30-шы жылы салынған болса да, егер де оны өткен жылы жаңағы қондырғысын ауыстырған болса, ол жаңағы нәрсе болады. Оны енді жаңа ғимаратын ауыстыра беріп, 11-ші ғасырдан бері тұрған ғимараттар бар. Солардың бәрін тегіс тастауымыз керек Еуропада. Сол сәл ықтият болу керек. Иә, Екібастұздағы осы қараша айында болған қиын жағдайға тағы бір оралғым келіп отыр. Енді бірнеше апта бойы бір қала аязды күндері шын айтқанда шыдап берді. Шыдап берді. Енді бұндай жағдайға қалмауымыз керек. Тамыз айында президент Павлодар облысына сапармен барған кезде былай деген еді. Сол жерде айтқан сөзін берсеңіздер әріптестер. Бұл жұмыс бақылауымызда болады. Бұл өте маңызды жұмыс. Олқылықтар болса, тиісті шешімдер қабылдаймыз. Былтыр қыста болған жағдай қайталанбауы керек. Азаматтарымыз шыдамдылық, сабырлық танытып отыр, бірақ оның да шегі бар. Сондықтан әкімдерге осындай тапсырма берілді. Тиісті қаражат бөлініп жатыр. Жоспарлардың бәрін міндетті түрде іске асыру керек. Инвесторлармен жұмысты жаңа бір деңгейге көтеру үшін, сіз жаңа айтып жатсыз, былай жасау керек, былай жасау керек деп. Ал егер шарт орындалмайтын болса, оларға айыппұлдан басқа не айта аламыз? Бір жағынан инвесторларды шошытып алмауымыз да керек. Өйткені коммуналдық шаруашылық деген өте ауыр сала. Ол жерге, ол жерге келетін инвесторлардың да жүрек жұтқан болу керек. Өйткені ол өте ауыр сала. Жақсы айттыңыз. Мысалы, Қызылордаға келген инвестор қазір 14 миллион евро төлеп қойды уже. Мысалы, 60 миллион евро тұратын турбина 10% төлеп қойды. Ана жаңа Швейцарияның компаниясына жобасы мен құжаттары тағы 2-3 миллион доллар. Сөйтіп 14 миллион ол енді ақшасын тастап кетпейді ғой. Ол мына құр жерді берді, 5 гектар жерді. Масқал деп берді оған. Ол қаншама қаржысын салғаннан кейін ол шақ қашып кетпейді. Оған бұрынғы тұрған тетісі беріп отқан жоқ. Міне жер. Жаңадан сал. Жаңадан сал. Вот сондай. Бәріне сен жауаптысың. Иә, сен жауаптысың. Ол кісен тәуекелге барып отыр ол инвестор. Сөйтіп барлық жерде сөйтіп салғызу керек. Мысалы оңтүстік Кореядан әкеліп инвесторды болмаса жаңағы Түркиядан әкеліп тағы басқа дамыған елді әкеліп салғызуға болады. Ал бұрынғы тестті беру оның қайыз жоқ. Мына мысалы өтпелі экономиканың кезінде таза нарықтық экономиканың кезінде ол таза бір үлкен тариф болады. Мысалы ал өтпелі экономиканың кезінде стратегиялық нысандар мысалы жаңағы жылу орталықтарда электр желілері де бәрі де осы мына жылу желілері де бәрі де мемлекеттік жаңағы меншікте болу керек деген ойдамын мен. Мархабат мырза, бір тестті салуға қанша уақыт керек? Бір тестті салуға 2 жылда салып болуға болады. 2 жылда салып. Турбинаның өзін 12 ай істейді екен, мысалы Америкада сеніп отыр, жаңағы Қызылорданың турбинасы бар, 12 ай істейді екен. Оны алып келу, салу, құрылысы, қазір құрылыс басталды. Жобасы мен құжаттарын 6-7 ай істеді. Енді бұл үлкен бастамады. Бүкіл елге соны таратып болады. Мен оны сұрап отырған себебім, Күнзада шапайым жаңа бір жылда бір тест деп айтып отыр ғой. 2 жылда бір тест болатын болса, бізде 30 тест құлайын деп тұр деп жаңа өзіңіз айтып отырсыз. Қанша жылға созылады ол? Бір ғасырда бітіреміз ба бұл жұмысты, бітірмейміз ба? Жаңа инвестордың біз басын салып кеше қайтадан айналып. Жаңа инвестордың жаңа несін тәжірибесін біз Ташкентке барып көрдік. Бізден Қызылордадан салып атқаны 2 есе үлкен тест салған екен. Бүкіл Ташкент қаласын жылу жылысымен жылумен қамтамасыз етіп отыр, электр энергиясымен қамтамасыз етіп отыр. Өте тамаша. 8 елде салған екен. Енді түрік бауырларымыз бізге келіп енді іске сәт дегеннен басқа не айтамыз? Иә, 10-15-ін салып берсе неге соның игілігін көрейік? Соны мен қоса мысалы үшін айта кететін мәселе, мына бәріміз жеке меншікті қарап жатырмыз ғой. Енді мемлекеттік сондай мына жаңағы ең ескі деген Семей қаласының жылу орталығын басқарған мен 2 жыл. Бұл жерде жаңа заңнан олқылықтар мысалы үшін мемлекеттік сатып алудың олқылықтары бар. Авариялық жағдайда оларға ешқандай жеңілдік жоқ. Ол бір ай немесе 10 күннің ішінде жаңағы бағаның есебін Қазақстанның қай түкпіріне кім ұтып алады деп тосып отырады. Екінші мәселесі мына жазда өздеріңіз білесіздер, бізде өте қысқа. Жаз қысқа. Сол кезде ол
akşası bölünet, akşası otırgızılat, otırgızılan akşanı çanakı jariyalayt. Jariyalağandan kiyin bir kün görgün ıtıbasa olar qaray sottasuğa ketet. Nemese bir otkanın özünde o muna jañagı 42 kedin tebiyen sözdüleyin kezgilgen sangistegi bo kezgilgen nemata qujat jasa bolat kort köp narsa qarjı gözlerine balans bolup tur menin özüm kaz tüsüngenim misal ülken obyektlerde istegi üçin bukul jar elektr energetikan dursa üçin qarjı gözlerine balans köp narsa qarjı gözlerini şişsek jo bırak azat mirzanın aytıp oturganı da durus öte orunda öte bürokratiya waqıt ya содан кейін жаңағы бір көзден сатып алу деген бар, я, ортасында, я. Я. Сондайға келіп тірелетін деймін. Бюрократия жаңағы соған дейін, я. Оның шешімі өте оңай ғой. Бұл мемлекеттік болса сондай қиыншылық бола береді. А егер де ол бір жеке жаңағы кәсіпкерге беретін болсақ, жекешелендірген, ол жеке кәсіпкер өзі шешеді. Міне жаңағы бір олигархтың көрсеткіштерін айтып отыр ғой. Теңгені жаңағы ұтылған ақшасын, кеткен ақшасын 17 миллиард теңгеде айтып тұр да, ал пайдасы долларда. Егер де жаңа 500 миллионды теңге көткізсек, бұл 250 миллиард теңге болады. 250 миллиард теңге пайда тауып алған жеке адам 17 миллиардты бізге саудаға салып тұр ма? Ол 5 миллиард салады да жаңадан өзгерте салады. Оны жаңағы тендер қылып бюрократтарға жаңағы биліктегілермен сөйлесіп отырудың қажеті жоқ. Сондықтан жекешелендіру бұл әлемдік үрдіс. Оның әрине өзінің бір несі бар, енді қиыншылықтары да бар. Егер де біздегідей жаңағы таныс біліс, бүгінгі күнде болашақта осыдан біз өте аламыз ба, өте алмаймыз ба? Мәселе сода. Ертең жекешелендіргенде сол 95-ші жылдағыдай әркімнің қалтасында кетеді ме? Жоқ, әділетті, адал инвесторлар келеді ме? Мәселе осыда. Егер де ол әділетті жұмыс істейтін, көзін білетін инвестор келетін болса, ол мәселенің бәрін өзі шешеді. Ишкимен жаңағы тендер пендер қып мемлекетпен саудаласып отырмайды. Мәселе осы. Бір заңға бағындырып қойған ғой. Ишкимен саудаласпайды дейсіз. Саудаласап заң болғасын жерде заңға бағыну керек. Енді ол тарифті мәселе саудаласа дұрыс. Өзімнің ойым мына энергетиканы не мұнай менен газ саласынан бөлек жеке өз алдына министерство қылып шығару керек деп айтып жүрмін. Өткенде энергетикаға көп нәрсе байланысты, халықтың тағдыры, денсаулығы, өмір сүруі сол. Сондықтан бізді энергетика саласын өте нетуіміз керек, нығайтуымыз керек. Жеке өз алдына нету керек, сосын мемлекеттік функцияларын күшейту керек. Бұл ненің энергетика саласының жақсы мамандар болу керек. Сосын жаңағыдай мемлекеттік сатып алу, госзакупка деген заңға ешқандай бұл жерде болмау керек. Бұл энергетика деген, міне сөніп қалды, қазір авария болды. Енді осы тездетіп, бұрында совет одағының кезінде норма болатын 3 минуттың ішінде переключить етіп сол нету керек, үлгеру керек светті беріп мысалы, я. Егер де 3 минуттың ішінде сен жалғап үлгермесең, сен онда уже үлкен штрафқа түсесің, партбилет на стол деген сияқты өшім үлкен мәселе болатын. Қазір о кезде жаңағы мамандандырылған, әдейі жасақталған тек қана энергетика саласында жұмыс істейтін мекемелер болды, ремонт жасайтын, пускана латка жасайтын, строительный мехколонналар болды, я, үлкен-үлкен мемлекеттік проектісінде жасайтын, сол салаға қызмет ететін үлкен организациялар, мердігер компаниялар, я, сол кезде, олардың өздері тап-таза энергетиктерден тұратын, оны оқып шыққан, білетін. Ал қазір, мысалы, мемлекеттік сату дейді, кім болса сол жаңағы арзандатып, ала салады, жеңіп ала салады, одан Бүгінгі хабардан түйгеніміз екі түрлі көзқарас бар. Күнзадаш ханым, баяғы кеңес одағындағы жүйеге сіз көбірек тоқталып отырсыз және сол жүйедегі артықшылықтарды неге қолданбасқа деп отырсыз. Ал осында результатын көріп отырмыз. Қазір енді нарықтық экономика келгеннен кейін Сапарбай Жобаев мырзаның да сөзіне құлақ түруге болады. Өткен жаңа инвесторлармен жұмыс істегенде оны да есепке алуымыз керек. Нарықтық экономиканың шарттары бар. Энергетика несінде дәл осындай тозығы жеткен жағдайға жеткен жоқпыз. Норматив
3 минут болду дейсиз. Жан 3 минутта коспасак кайтадан жанагы деген айып болсо болот, бирок ал кезде кешириңиз, ал кезде энди совет өкмөтүнүн кезинде көптөн имараттар жаңа болду. А совет өкмөтүнүн өзү кулдаганына 30 жылдан ашты. Жарай, кешегин эмес, болашакты көбүрөөк айтайыкчы бүгүн, я. Осы ретте тарифти инвестицияга айырбастау деген жобага кайтып оралсак, кадырлы конактар. Муну иске асыруунун негизги максаты өңүрдөгү электр кубаты менен камтамасыз этүү жана суу кубур желилеринин жылуу коммуникациясынын тозуу деңгээлин төмөндөтүүгө кол жеткизүү. Бул жайлы мемлекет башчысы былай деген эди. Монополиялык нарктарда тарифти инвестицияга айырбастау деген жаңа тариф саясатына көшүү керек. Желилер менен кубат көздөрүнүн тозуу деңгээлин кеминде 15%га азайтуу кажет. Тариф инфрақұрылымға қаржы салғаны және ашықтықты қамтамасыз етудің мемлекеттік мониторингі жүйесіне қатысқан үшін беріледі. Меншік иесі инвестицияның айтарлықтай бөлігін тарифтің емес, өз қаржысының есебінен салуға тиіс. Я. Жалпы бұл саясаттың тиімділігі туралы айта кетсеңіз. Бұл енді қазіргі таңда мына алдында да бір бағдарламаларға келгенде халық шошынатты, әртүрлі сұрақтар қойды. Бір қаншама миллиардтаған ақшасын әкеп салса, ертең қайтарам деген. Жаңағы енді ағамыз айтып отырғандай, бұны жаңа Қызылорда сияқты қаншама жылға өзінің қаржысын салып, бірнеше 15 жыл, 20 жылдан кейін барып сол жаңа тарифті халықтың қалтасына қатты түспейтіндей қылдырып осындай бір дұрыс механизмін жасап, есептеп шығару осындай. Бізде 2009 жылдан 15 жылға дейін электр энергиясы саласында тарифті инвестицияларға айырбастау бағдарламасы жұмыс істеген. Сол кезде бұл тариф саясаты өз тиімділігін көрсетті ме? Энергетиктер не дейсіздер? Ол бірінші бағдарлама өте тиімді болды, мен айтайын. Жақсы болды. Сол кезде біраз станциялар жаңарды, жақсы болды. Содан кейін созылып 7 жылға деп тарифтарды бекітіп жатты. Осындай неменен. Ол сол кезде басталған деген ғой, осы бағдарлама. Тарифті инвестицияға ауыстыру деген. Ол кезде министр Сауат Мыңбаев болып отырды. Содан басталды, соның кезінен. Рахмет. Біздің хабарымыз аяқталып келе жатыр. Бүгін расында да энергетика туралы бір толымды әңгіме болды деп ойлаймын. Бірақ дегенмен күдік әлі де сейілген жоқ, бірақ үміт одан да артық. Аман сау болыңыздар.